Қазақстан қарулы күштері әскери теңіз күшінің құрылғанына биыл 20 жылы. Бүгінде құрылым үлкен әлеуетке ие. Базасы қалыптасып, зымыранды артиллериялық қару-жарақпен жабықталған бірнеше кораблі бар. Мерейтой қарсаңында әскери теңізшілер бүкіл әскери техникаларын ел алдына шығарып, Каспий теңізінде кемелер шеруін өткізді. Бізді әскери теңіз күштерін 20 жыл туымен құттықтаймын. Жиырма жыл тәуелсіздікпен тетелес әскери құрылым елдің дамуымен қатар алға қарай қарыштап келеді. Құрылған күннен бастап Қазақстанның Каспий теңізіндегі экономикалық және ұлттық қауіпсіздігін сенімді қорғауда. По оперативным данным поступила информация о захвате террористами гидрографическое судно «Жайық». Бұл жайық кемесін жаудан азат ету көрінісі. Сценарий бойынша лаңкестер мұнай кен орнын басып алмақ ниетпен 8 адамды тұтқында ұстап отыр. Шұғыл әрекет еткен әскери теңізшілер шағын катерлермен келіп жаудың көзін жойды, тұтқындарды азат етті. Теңізшілер осыдан 20 жыл бұрын Қазақстан әскери теңіз күшінің бүгінгі жағдайын елестете алмайтынбыз деп еске алады. Базасы болмаған, маман тапшы, бастысы қаруланған кемесі жоқ еді. Бүгінде мұның бәрінен кенде емес. Әскери теңіз күші қарулы күштердің ең жас түрі. Біз қазір даму кезеңінің тек бірінші сатысын игеріп жатырмыз. Бірақ осының өзінде бірнеше кемеміз бар. Оны шығаратын зауытымыз бар. Мынау кемелер шеруі көшін Қазақстан зымыранды артиллериялық кораблі бастап келеді. Оның ізін Семсер, Жеңіс, Ақтау кемелері басып, шеруді өжет аяқтады. Бұл техникалардың 90% Оралдағы Зенит зауытынан шыққан. Әскери теңіз базасы мамыр айында тағы бір отандық өніммен толықпақ. Теңіз күштерін дамытуға жылына 12 миллиард теңге бөлініп отыр. Сануға Шортанова, Нұрлан Өтегенов, Қазақстан ұлттық арнасы, Ақтаудан.